Өңірдегі өзекті мәселелерді көтеріп, Бұқараның базынасын беріктегілерге жеткізу мақсатында өздеріңізбен қайтаға ұштық. Мұқым елдің мінберде көтерілмей жүрген мәселесін біздің көзқараста сараптаймыз. Армысыз құрметті көрермен, эфирде көзқарас бағдарламасы студияда Перизат Қуатқызы. Алдымен аңдатпа. Енді Таразда тәртіп күшейеді. Өткені шахар көшелеріне 600-ден астам бейнебақылау камерасы орнатылмақ. Бұл мәселеге қатысты көлік жүргізушілері не дейді? Машинаға емес камера, асфальтқа қою керек, асфальт жолды жөндетін. Жаһандық па, жасандық па? Сұлулық құрбанына айналғандар қатары неге көбейіп кетті? Бағдарламаның бүгінгі санда еліктеу мен ессіздіктің ара жігін айыра алмайтындар жайлы айтамыз. Алашамын, палашамын, анда-санда жолашамын. Бақсы балгерге сенесіз бе? Өздерін құдіретті күштің иесі санайтындар саны неге сейремей тұр? Болашақты болжағыштардың әрекетін асыл дініміз қалай қабылдайды? Қазір көптің көкейіндегі күрмеулі мәселе көше бойын торша қоршаған бейнебақылау камералары. Қазір қала көшелерінде 200-ден астам камера бар десек, жақын күндері бұл тізім тағы да толығады деп күтілуде. Шахар көшелерінде темір тұлпар тізгіндегендер қатары күннен күнге артып, жүйткіп айдайтын жүргізушілер саны сейілер емес. Салдарынан оқыс оқиғаларда орын алып жататына жасырын емес. Ал осы келеңсіздіктердің жолын кесу мақсатында биыл 600-ден астам сергек бақылау камералары орнатылмақ. Бірақ бір ғана Тараз қаласына мұнша камера артық етпейді ме? Әріптесім Рысалы Кенжалиев қос тараптың пікірін тыңдап қайтты. Білмеймін. Неге камераны қоя береді толтырып деймді? Бір жерге бір камера тұрса болады, жоқ, бес камера тұрады. Шаршап кетесің өз бар ғой. Мамандар бейнебақылау камераларын орнату дұрыс әрі пайдалы деп есептейді. Бұл әлемдік тәжірибе. Жүргізушілерін бақылап, жазалау арқылы жол көлік қозғалысы ережесін сақтауға үйрету көзделген. Қазіргі кезде осы тақырыпқа қатысты желіде желдей ескен жұрттың наразылығы түсінікті. Өйткені бір ғана Таразға 600-ден аса камера көптік ететіндей, бірақ аймақ басшысы бұл ең әуелі қауіпсіздікті қамтамасыз етеді деп отыр. Бұл енді 600 камера. Бізде 210 камера қойылған. Уже 700 камера. Біз ана жолдарды есептемегенде. Но где-то бір 1000 камераға барсақ, это уже біріншіден біз ең негізгісі тәртіп орнатамыз. Денсаулығын сақтаймыз. Одан кейін әрине осы жіберген ақшамызды қайтарып аламыз. Ұрлық қарлықты анықтауға бейнебақылау камераларының көмегі көп. Таразда осындай құрылғылардың саны 3 есеге көбейеді. Тәртіп сақшылары қазірдің өзінде осы камералардың арқасында қылмыс дерегі 22%-ке төмендегенін алға тартады. Ал бұл мәселеге қатысты біздегі Бұқара не дейді? Кішкене тәртіп болады. Әйтпесе қазір беспредел болып кетті ғой барлығы жерде. Камераны қойған дұрыс емес деп ойлаймын. Шылы көп сияқты ондай камера сергек деген. Керек емес деп ойлаймын менің ойымша. Машинаға емес камера, асфальтқа қою керек. Жолдың өзі де сол сергекпен бірдей болып тұр ғой кейбір жерлер. Көрімсіздер ғой. Енді жол жөнделіп сергекті қойса ол да жақсы. Иә, тұрғындарды құрылғылардың тым көп екендігі қуанта қоймады. Бірақ осы камералардың арқасында жыл басынан бері 65 қылмыстың беті ашылып, 2000-ға жуық әкімшілік құқық бұзушылық тіркелгенін атап өту керек. Тараз қаласы аумағы бойынша 210 бейнебақылау камералары орнатылған. 2021 жылдың 3 ай ішінде күзек оператор пультіне 44345 қоңырау түсті. Оның ішіндегі полиция кешенді күштерінің ден қоюларын қажет еткен оқиғалар саны 15208 хабарламалар. Оның ішінде полиция аумағы бойынша басқармасы бойынша 8397, бірінші полиция басқармасы бойынша 4073, екінші полиция басқармасы бойынша 2738 хабарламалар түскен. Бейнебақылау камерасына түсіп қалып, қомақты айыппұл арқалаған жандар көп қазір. Солардың бірі. Мен Дулатбай Руслан, осы Тараз қаласының тұрғынымын. Қазіргі таңда енді Тараз қаласына 600 сергек қойылады деп жатыр. Мен ойлаймын, енді оның бізге Тараз қаласына керегі жоқ. Өйткені әрбір бағдаршамның бойында камера бар. Керегі жоқ деп ойлаймын. Камера деген жеткілікті. Осының алдында да өзім 2-3 штрафқа түсіп, қазір сол штрафтарды төлеп тастадым. Бірақ енді жүру баратын жерге баратын болсақ, камера көп, камера жеткілікті деп ойлаймын енді.
Облыс орталығындағы ең криминогендік орындар арқылы мониторинг жүргізуге және барлық қылмыстарды жазуға болады. Бұл осы қылмыстарды ашуға барлық қажетті шараларды уақытылы қабылдауға мүмкіндік береді. Биыл Таразда қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында тағы 528 бейнебақылау камерасын орнату жоспарда бар. Қазір шаһарда талдау жасалып, құқық бұзушылық ең көп жасалатын орындар анықталды. Қондырғылар бірінші кезекте шаһардағы ықшам аудандар, базарлар мен халық көп жиналатын орындарға орнатылды. Мен таңғалам, камера көп, бірақ мен таңғалатын бар ғой. Бір жерде бірдеңе бүлдіріп қалсаң, камера істейді. А саған бірдеңе қалса, ол камера істемей қалады. Полиция кешенді күштерінің қызметкерлерімен бірлесе, барлығы 115 қылмыс ашылды. Ол 115 қылмыстың ішінде бейне бақылау қызметкерлерінің көмегімен 37 қылмыс ашылды. Ағымдағы жылдың басынан тікелей жедел басқару орталығы кезекші бейнебақылау қызметкерлерінің барлығы көмегімен 6653 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Бұл камералардың интеллектуалды бейнебақылау жүйесі бар. Оның ішінде тұлғаларды танудың биометриялық параметрлерін пайдалану арқылы адамдарды тану. Қазіргі заманғы зияткерлік функцияларға ие ақылды камералар іздеу жариялаған адамдар мен қылмыскерлердің түр әлпетін түсіріп, автоматты түрде аппарат базасына енгізеді. Тіпті алимент төлемей жүргендерді де анықтап береді. Бұған 7 миллиард теңге көлемінде қаражат жұмсау көзделіп отыр. Жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылмақ. Тараз қалалық полиция бөлім патрульдік полиция батальоны балансында Тараз аумағында қамауға алынған көлік құралдарын анықтау және мамандырылған автотұраққа орналастыру үшін патруль жасайтын 4 автоураган аппараттық кешені бар. Ағымдағы жылдың басынан қазіргі таңға дейін шамамен 400 автокөлік мамандырылған автотұраққа орнатылды. Өткен жыл шамамен 380 автокөлік айыптұраққа қойылған. Яғни ағымдағы жылдың жұмыс нәтижесі өткен жылмен салыстырғанда 5% өскен. Жобаны жүзеге асыруға қомақты қаражат керек, сондықтан оны инвесторлармен жүзеге асырады. Мемлекет бейне камераларды сатып алуға, орнатуға жұмсалған қаржыны бір күнде төлемейді. Шығындар 5 жыл ішінде шетінен өтеледі. Қазірдің өзінде тың бастаманы қолға алуға бірнеше компания ниет білдіріп отыр. Сондай-ақ жолдағы қауіпсіздік те шет қалмайды. Сергей, камералардың пайдасы көп, ол жемқорлықтың жолын кесуге де септігін тигізбек, тыныштықты да сақтауға көмектеседі. Жалпы статистика бойынша көлік апаттарының 5-тен 1-і ереже бұзып, жылдамдықты асырғаннан орын алады. Сондықтан жүргізушілер жол ережелерін есте сақтап, абай болу үшін бұл камералардың маңызы зор. Орнату жоспарда бар, бірақ дәл осындай жүйеде жұмыс істейтін камералар алынады. Қазір 4 компания өз жобаларын ұсынып отыр. Тиісті ақпараттарды жинап, тиімдісі таңдалады. Перекрос и так далее. Ол біраз уақыт талады. Онда жаңағы айтылған қай жерде камера бар, қай жерде камера жоқ. Ну и так далее. И одан кейін бізге бірінші кезекте мына оны ДВД айту керек тезірек. Қай көшеге қою керек? Қай көшеде көлік көп жүреді? Қай көшеде тәртіп көп бұзылады? Ол тек қана көліктердің тәртіп бұзуы емес, жаңағы айтқан жолаушылардың мына қаланың тұрғындарының соның барлығын қарау керек. Автокөлік иелерінің назарына тағы бір басты жаңалық. Жамбыл облысы аумағында жылжымалы фоторадарлар жұмыс істейтін болады. Және бұл автокөлік иелерінің арасында үш аяқ деп аталып кеткен. Бұны тек қана полиция қызметкерлері орналастырады. Және де кез келген жерде орналасуы мүмкін. Мамандардың айтуы бойынша бұл көлік кептелісін бәсеңдетуге септігін тигізеді. Және де сіз жылдамдықты шамадан тыс асырған болсаңыз, сіз орналасқан мекенжайға 50,000 теңге көлемінде айыппұл келсе таңғалмаңыз. Мысалы, Кенжалиев, Еламан Жорақұл, Жасұлан Құрманғазыұлы, Көзқарас. Бүгінгі медицина адамның түр әлпетін толықтай өзгертуге қауқарлы. Ол әрине пластикалық отаның арқасында. Статистикаға сүйенсек, еліміздегі отаға жүгінетіндердің 60% келбетіне шағымданса, 40% тек сұлулық үшін бұл қадамға барады екен. Пышақ деген тән сорақы сән әлеміне есі ауғандар азаймай тұр бүгінде. Қолдан жасалған сұлулыққа кімдер құмартады? Отаның ғажабы мен азабын әріптесім Сара Шуханқызы зерттеп көрген еді. Материалға зер салыңыз.
Бүгінгі таңда қыз-келіншектер келбетті болудың құпиясын отап шағынан іздейтін болған. Келісті кескін әдемі пішін әжімсіз ажар, қыр мұрын, қиғаш қас, қолаң шаш. Табиғилықтан қашып жасандылыққа жүгінетін заманда келбетіңіз өзіңізге ұнамайтын болса, еш әбіржудың керегі жоқ. Қалтаңызда қаражатыңыз болса болғаны. Алайда артық қыламын деп тыртық қылып жүрген жандардың қарасы неге көбеюде? Бүгін біз сіздермен бірге осы сауалға жауап іздейтін боламыз. Дәл осы сәт сұлулық индустриясының орайы оң жамбасынан түскен заман. Бояндырудың жаңа технологиясы, заманауи кәсіби косметика, сән салалы салондар. Нарықтағы өтімді сұранысы аспандап тұрған тауар да осы кәсіп түріне қатысты болып отыр. Бұл қазір сұлу болуға сұраныстың жоғары екендігінің айқын көрінісі. Әйткенмен аталған қызметтерге екінің бірінің қолы жете бермейді. Өйткені бағасы қымбат косметикалар сұлулық қызметтерін кез келгеннің қалтасы көтере бермейді. Сонда да бұл сала қызметіне сұраныс артпаса азаймай тұр. Мысалы, кірпікке құмартқан, тырнақ талабынсыз дегбірі қашатындар қарасы көп. Химиялық қоспаларды өмірінің бір бөлшегі сұлулығының сыры еткен қыз-келіншектер сол қызметтердің зияндығын біле тұра, басты кетіні тағы бар. Туа біткен қабақтары жоқ болғаннан кейін қабаққа келеді көбіне, қабақ шығаруға, қабақ көтеруге. Және де үлкен кісілер келеді әжімге. Әжімді көбісі барлығы жасарғысы келеді. Әжімге бетті тартуға келеді. Және де жастардың көп сұранысы бойынша ерінге келеді. Әрине, бұның бәрі косметологиялық білім ең біріншіден медицинаны талап етеді. Арнайы өзінің біліктелінген, оқытылған мамандығы косметологияның ең бірінші медициналық диплом болу керек. Мұндағы қызметтің әр қайсына бір күнде орта есеппен 30 адам жүгінеді. Бүгінде сән орталықтарының сапасыз қызметтерінің кесірінен жапа шеккендерді көруге көзде үйренген. Сәтсіз процедуралар, кепілсіз оталардан өмірі ойран болғандар, ақыры өліммен біткендері қаншама. Иненің кесірінен лазерлік хирургиялық ота әсеріне шыдас бермеген бірталай бұрымдыларымыз бақилық болған еді. Оған себеп лицензиясыз косметологтар, білімсіз хирургтар, сапасыз сән салондарының салдары. Осындай сорақылықты көргенде мұндай қызметке жүгінген қыздардың өзіне, табиғи сұлулығына деген сенімсіздігі төмен бе деген заңды сауал туындайды. Бұл туралы адам жанын зерттейтін, емдейтіндер сөйлесін. Ота жасату бұл қазіргі жастарда көп кеңінен орын алып жатқан мәселе. Бұл жағдайды жастар көбінесе барады бұл жағдайға. Бұл жерде адам өз-өзіне көңілі толмай, және өзін өзгелермен салыстыру арқылы өзіне деген сенімсіздіктің төмендігінен, өзінің табиғаттан берілген сұлулығына қанағаттанбаудан осындай жағдайға барып жатады. Қазір пластикалық операция жасату жолында өзін де ақшасын да аямайтын қыздар аз емес. Дене пішімін, түр әлпетін өздері қалағандай өзгерту үшін пышаққа жүгінген сұлулар сұлулық жолында өздерінің өмірін қиюға бар. Мұндай хирургиялық операцияның ең арзаны ерінге жасалады екен. Оның бағасы 35 мың теңгеден жоғары көрінеді. Ал құлақ пен көз айналасына жасалатын ота 80 мың теңге мен 150 мың теңге арасында болса, дене пішініңізді өзгертуге бел болсаңыз, сізге 500 мың теңгеден көп қаражат қажет. Ең көп сұраныстағы операциялар блефаропластика. Оны еуропалық қабақ синдромы деп те атайды. Яғни көзге қатпар салу. Мұндай отаға жүгінгендердің бірі алматылық визажист Айжан Нұралы қызы. Бүгінгі кейіпкеріміз осыдан бір ай бұрын қабағына 600 мың теңгелік ота жасатқан. Осы бағытта ғаламторға жүктеген видеосы 400 мыңнан астам қаралым жинапты, үлгеріпті. Пластикалық отаны еркенің ермегі емес, заманның талабы деп білетін ол, бұл шешімін былай түсіндіреді. Жалпы операция ота дегенге, пластический операция дегенге көзқарасым өте дұрыс. Қазір заман талабына сай жүреді бүкіл жастар. Қаражатың жетіп жатса, неге жасатпасқа. Бұл шешімді мен бұрын да қабылдап қойғанмын. Қаражат жағы жиналғанын күттім. Бұл өзім қандай шешім қабылдасам да менің жанымдағылар қолдайды. Бұл көзім жұмысыма визажист болғандықтан, жұмысыма қатысты болғандықтан өзгерттім. Және көбісі мойындағысы келмейді, бұл сала дамыған. Қазір заман талабына сай екінің бірі жасатып жатыр. Ол
қалыпты жағдай. Одан кейін төсті тарту мен көлемін өзгерту, құлақ пен мұрынның пішінін өзгертуге де жүгінетіндер көп. Беттің әжімін тарту да ең сұраныстағы әрі қымбат оталардың бірі. Біреулер қарттығын жасырса, енді біреулер әжімге жетудің өзі бір бақыт деп санайды. Осы орайда қоғамның ойын біліп, тұрғындардың пікірін тыңдадық. Негізі пластикалық отаға өзім қарсылық білдіремін. Өзім 4 қыз тәрбиелеп отырмын. Қазірден бастап оларға айтам, әрбір адамның табиғи сұлулығы маңызды. Я отношусь нейтрально, потому что человек сам скульптор своего лица, своего тела, я думаю. Поэтому если его не устраивают как какие-нибудь недостатки, допустим, на лице или в теле, он имеет право пойти и сделать красиво. А вы здесь? Я? Лично я еще не делала, но я намереваюсь сделать. Қарсымын. Адамның өзі туылғанынан өзінің әдемілігі жақсы ғой. Пластикалық операцияға мен өте шындайтын қарсымын. Қыздардың өз сұлулықтары болған дұрыс деп ойлаймын. Ұнатамын. Енді қыздарға вообще жастарға керек жоқ ол. Мне кажется, со 40-тан 50-ден асқаннан кейін қыздар келіншектерге уже істеуге болады. Пластикаға. Пластикалық операцияға негізі қарсымын мен. Одан басқа жолдар бар. Жаттығулар жасауға болады. Табиғи жолдармен әдемілікті сақтауға болады деп ойлаймын. Істегісі келетін адам істетеді. А так, нейтрально отношусь ко всему. Типа, если хочешь, пусть делает, если нет, нет. Зачем? Дамыған заманда өте жақсы қараймын. Неге жақсы қарамасқа? Жақсы өзінің санатындағы врачтар болса, косметологтар болса, өте жақсы. Ден жағдай көтеріп отырса, жасатқаны дұрыс қой? Қарсымыз. Енді ол керек болса, жасаса, жасасын, пожалуйста. А былай, если өзінің табиғи сұлулығы болса, как бы қарсымын. Ал әйелін жасатса, қандай көз бар? Сол жаңағы табиғи, может быть, қандай да бір ақаулары болса, ну, пожалуйста, істесін, а былай, мен қарсымын. Сұлулық саласындағы келесі танымал термин – ботокс. Ол сұлулық индустриясындағы жоғары сұранысқа ие шаралардың бірі. Беттегі ұсақ әжімді тегістеп, қатпарларды сейілтедіміз. Сәтсіз егілген инъекцияның салдарынан барынан айырылып, тегіс беті жиырылып қалғандарды аз емес. Әжімдерді жою үшін теріге инъекциялық әдіспен енгізетін дәрілік препараттардың түрлері көп. Ботокс тегізетін залал да жетерлік. Оны бір жасатқан адам жарты жыл немесе үш ай сайын оны қайталап тұрмаса, әжімі тереңдейді, және оның орны солып, бет жүзі ажарсызданып кетеді екен. Нәтижесінде беттегі мимика жоғалып, адамның тіпті күлуі, қаттырақ демалуы қиындай түседі. Арнайы әжімдерді арнайы уақытта қатыру. Сол себепті оның ешқандай организмге зияндылығы жоқ, оның ішінде ботулоксин құрамында ботулоксин болады. Ботекстің ең қазіргі бірінші сұраныста косметология жағынан ботекс. Көбісі әжімдерін тапқысы келеді, сұлу болғысы келеді. Сол себепті ботексті қолданады. Әрине, соңғы бірінен кейін бірі көреді, жылдыздарды көреді. Жақында осы бір қызымыз келді, келіншек келді. Сол кісі қабағының түсуімен және бетте әжімнің пайда болуы. Бір Қазақстанның үлкен кісінің суретін алып келді. Атақты Қазақстанда, сол кісіңізде істеп беріңіз дейді. Әрине, ол кісілердікіде жұлдыздардың көбісі ботексті қолданады. Ботексті қолданады, қазір уже ашық түрде айтатын болды. Я, қолданамыз, косметологияға жүгінеміз деп. Сұлулық құрбандықты талап етеді деп, құрбан болуға айналғандар қабағына, қасына, мұрнына, ерін мен иегіне неше түрлі иірім жасауға машықтанған. Еліктеу мен ессіздіктің ара жігін ажыра алмайтындар адасып, заманның аяусыз соққысына түсіп жүргенін бәлкім сезбейді. Хирургияның исламдағы нормаларын білмекке асыл дінімізді насихаттаушылардан да сұхбат алдық. Алла тағала адам баласын қандай бейнеде жаратса, дәл сол қалпында қалдырғанды көреді. Өйткені адам баласын Алла тағала сондай керемет қылып жаратқан. Алла тағала Құран кәрімде лақад халақна линсана фи ахсани тақвим, расында адам баласын сондай көркем түрде, көркем бейнеде жараттық дейді. Яғни тік жүре алатын болып, жер бетіндегі олардың ішіндегі ақылды сықылып деген сияқты. Ол бір. Екінші, адам баласы өзінің бетін, я болмаса қандай да бір мүшесін өзгертуге шариғатымыз тыйым салады.
не үшін? Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салямда өзінің хадисінде айтады, на тістерін қайрап өзгерткен әйелдерді және өздерінің денесін өзгертушілерді Алла тағала лағнет деді дейді, яғни Алланың қарғысына ұшырады дейді. Имамның сөзіне сенсек, дін пластикалық отаға түбегейлі қарсы. Оның адам баласына пайдасыздығы айқын жазылған. Әтсе де асыл дінімізде бұған рұқсат етіп, оң көзімен қарайтын кездер де бар. Мысалы, көлік апатына ұшырап, одан кейінгі жаңа, отадан кейінгі адам баласы жүзі көріксіз болатын болса, оны өзгертуге рұқсат береді. Мысалы, адам баласының аузы қисық болып тұруы мүмкін. Ол балалық, ол есейгеннен кейін оның құрдастарын мазақтауы мүмкін, адамдарға оғаш көрінуі мүмкін. Ал егер де оның аузын медицина дүзей алатын болып жатса, ондай жағдайда рұқсат береді. Ал бірақ өздігінен жайдан жай менің көзім кішкентай болмаған ұнамайды, менің бұрным үлкен ол маған ұнамайды, мен оны кішірейтуім керекпін, я болмаса жаңа еріндерді сырып алу деген сияқты, ботокс дей ма, қазіргі заманда мына еріндерден сырып алып жүру, сол сияқты секілді нәрселерге шариғатымыз мүлдем құптамайды. Алла сақтасын, Алла лағынет деген нәрсеге ол адам баласы күлі алады. Иә, жаратылысыңызды өзгерту не өзгертпеу сіздің еркіңізде. Тек соңында бармақ шайнап өкінбесеңіз болғаным. Әлемді құтқаратын сұлулыққа әдетпен әлектен арашалайтын мамандар қажеттілігі тумаса игі. Себебі әр адамның өзіндік түсінігі, өмірге деген көзқарасы бар. Сара Шоқанқызы, Сұлтан Жорабай, Нұрбол Қыстаубек, Көзқарас. Өмірде адамның ақылы жетпейтін, қиялы ілеспейтін тылсым дүниелердің бар екені анық. Оның сыры Аллаға ғана аян. Десекте сол бойдағы кие мен қолдағы қасиеттің барлығы менің еркімде деп, өзін өзі құдіретті күштің иесі санайтындар да баршылық. Адамдар ертеден өздерін не күтіп тұрғанын білгісі келетін. Сондықтан тағдырына не жазылғаны, келешекте не болатынын, алда не күтіп тұрғаны қызықтырады. Осындай қажеттілікке орай құмалақ салып, карта ашушылар көбейіп кеткені рас. Бақсы балгерлер туралы асыл дінімізде не айтылған? Олардың көмегіне жүгінетіндерді шариғатта құптай ма? Бұл сауалдарға Ардана Жарылқасын жауап іздеп көрді. Сюжетке зер салыңыз. Алашамын, палашамын, анда-санда жолашамын. Палашамын, жолашамын, ашқанда да сорашамын. Айтқандарым мошни, ашқандарым тошни келеді. Адасқан түсінікпен адамдар бақсы балгерлерден бала сұрап жолын аштыруды, емделуді көздейді. Ендеше бақсы балгерлер деген ұғымға кеңінен тоқталайық. Бақсылық ертедегі шаман дінінен қалған ұғым. Ежелгі түсінік бойынша бақсы деп тылсым әлеммен, соның ішінде ата-баба рухтармен, жындармен байланыс жасай алатын тәуіптік, яки адамды түрлі әдіс-тәсіл арқылы емдеумен айналысатын адамды атаған. Бүгінде бақсы балгерлердің басты көздегені ақша табу, пайда күнемдік екені айдан анық. Ал шариғат бойынша Алла тағаладан басқа ешкімнен сұрауға болмайды. Алладан басқа пендеге сеніп, одан сұрау үлкен күнә, Аллаға серік қосу болып табылады дейді дін өкілдері. Бұл жалпы бақсыға, балгерге бару, олардың айтқанына сену, бұл дініміз шариғатымызда бұған өте қатаң тыйым салған. Өте қатаң. Өйткені Алла тағала Құран кәрімде ғайыптың кілтін тек бір Алла біледі деді. Және осы бақсылардың, балгерлердің шайтанмен бірлесіп жұмыс істеуі, Аллаға деген сенімін өздеріне бұруы жайында Алла тағала Құран кәрімде көптеген аяттарды келтіреді осы жөнінде. Қазіргі заманда басына қиыншылық түссе, көпшіліктің жүгінетін алғашқы нәрсесі құдіреті шексіз Алла тағаланың жәрдемі емес, қолынан түк келмейтін бақсы балгерлер, емшінің тәтті өтірігі. Кейде қиналсақ, балгерге барамыз, палшыға барамыз, тіпті намаз оқып жүрген адамдардың өзі кейде осы жағынан әлсіздік етіп жатады. Мынандай хадисі бар пайғамбар саламның, қандай да бір мұсылман дейді. Егер де палшыға барып, көріпкелге барып, оның ашқан құмалағына, оның айтқан сөзіне сенсе, онда ол Мұхаммедке түсірілгенге күпірлік етіпті дейді. Мұхаммедке не түсірілді? Мұхаммедке ол Құран түсірілді. Құранның ішінде Алла тағала не деді? Ғайыптың кілтін бір Алла ғана біледі деді. Міне осы аятқа күпірлік келтіріпті деді. Сондықтан ондай палшыға барған адам, тәуіпке барған адам ол иманынан айырылып қалуы әбден ықтимал екен.
Қазіргі кезде түрлі ауыр сырқауларды емдейтін емшілерде жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтар секілді қаптап кетті. Ал олардың тапқан нәпақасы адал ма? Харамнан тапты ма, оның тапқан ақшасы да харам. Оның жұмсап отқан балашағасынан сол харам асты бергендік себепті, ол балашағасының зияны әбден тиюі мүмкін. Сондықтан ол жынның зияны бір тиюі мүмкін. Екінші харам ақшаның, харам нәпақаның, харам азықтың ол адам баласына зияны ол орасан зор, Алла сақтасын. Енді көрермен сізге сұрақ, қай палшы бақсыны көрдіңіз? Жоқтарын іздегенге малың пәлен үйде, ұрының аты түгенше деп анық айтқан. Ондай болған емес, болмайды да. Әйтпесе олар базар жағалап, тиын термияқ жыл орынға жұмысқа кіріп алмай ма? Немесе жер асты байлықтарын тауып байып кетуіне кім кедергі? Жоқ, олай жасай алмайды. Себебі олардың айтқан сөздері тек көз бояушылық. 27 81 жылсы. Ой, ой. Қазір 81. Руың қандай? Ойықпын. Ода жүз. Ой, ой. Қай заманда болмасын, ел арасында болашақта өзін не күтіп тұрғанын білгісі келетін адамдардың болатындығы белгілі. Ондай адамдар қазір де бар, және көбеймесе азайған жоқ. Бұған себеп отбасындағы әр түрлі қиындықтар мен жеке бастың проблемасы болуы мүмкін дейді психолог мамандар. Жанына жұбаныш болатын жылы сөз іздейтін адам көбінесе бақсы балгердің көмегіне жүгініп жатады. Алайда олардың арасында сізді алда не күтіп тұрғанын шамалап болжайтыны да, азын аулақ ақша үшін алдап кететіні де бар. Өкінішке орай қазіргі күні соқыр сенімнің жетегіне еріп, алаяқ бақсы балгердің арбауына түсіп қалған жандар көп. Психолог маманның айтуынша, адамдар жан күйзелісіне ұшыраған кезде бақсы балгердің көмегіне жүгініп, жеке басының проблемасынан арыламын деп ойлайды. Алайда бұл қате пікір. Ал енді келесі бір адамдар осы жағдайда басына қиындық түскен кезде олар осындай бақсы балгерлерге сенеді. Оның ішінде сондай сенім болады, мен қазір балгерлерге барамын, ол мен жолымды ашып береді, мәселемді шешіп береді деген іште ода сенім болады. Сол сеніммен барып, ол жерде балгерлердің айтқаны бірі шындық болса, бірнешеуі жалған болуы мүмкін. Ал ол сеніп барған адам оған шынайы сенетті, сол арқылы өмірін балгерлермен байланыстыра отырып, оның өмірінде қиындық одан ары қиындап, немесе басқа жағдайлар орын алып кетуі мүмкін. Сондықтан оларға сенудің қажеті жоқ. Ал тұрғындар бақсы балгерлерге барудан аулақ біз дейді. Жоқ, сенбеймін. Өйткені олар біз сияқты, бәріміз сияқты қарапайым адамдар. Олардың жағына бізге әсер ететіндердің психология жөнінен болды. Біріншіден ол бақсы балгерге барып, болашақты білу неше күнә деп есептейді. Аллаға сенуі ғой, олар біледі ғой. Ақша істейді ғой олар. Жоқ, балгерге сенбеймін. Бір Алла ғана сенемін. Өкінішке орай соңғы жылдары тіпті үйде отырып ақ болашақты болжайтын адамдардың қатары көбейіп кетті. Алайда олардың қайсысы рас, қайсысы өтірік болжайтынын кім білсін? Ал тараздық бойжеткеннің айтуынша, көріпкелдердің айтқанына сенуге болады. Бақсыға қалай бардым, солай тағдырымның арнасы өзгерді дейді ол. Мен негізі балгер құмалақша дегендерге сенбейтінмін. Бірақ 11 сыныпта ент тапсыратын кезде мен 41 балалы оқу қатыса алмай қалдым. Даже мен папам платный оқыта алмады. Содан кейін мен интернетті қарап, іздеп, балгерлермен сөйлесіп көрдім. Бәрін айтты негізі. Содан кейін мен негізі балгерлерге сенемін. Қалай сенбеймін, потому что содан кейін менің жолым ашылып, қазір университетте оқимын. Күнделікті өмірде тұтынып жүрген сумен де науқастарды емдеуге болады екен. Ондай оқиға тарихта болған. Соғыс кезінде дәрігерлер суды науқастарға ұсынып, бұл Англияда жасалған мықты дәрі. Егер мұны 3 күн бойы үзбей ішсең, ауруыңнан айығып шыға келесің деп сендірген екен. Сонда ақ халатты жандардың сөзіне имандай сенген сарбаздар арада бір апта өткен соң жазылып кеткен. Бұл не құдірет дейсіз ғой? Бұл сенім. Психолог мамандардың айтуынша, сенім құдіретті сезімдердің бірі. Кейбір көріпкел тәуіптердің айтқаны айдай келіп қалатыны да олардың алдына келген адамды сендіре білуінде жатса керек.
Қолындағы барын бағаламай, бақсының алдынан бағыз деген адасқан адамның сі. Сол үшін шариғат алдында да, табиғат алдында да әр адамның жауап беретін анық. Сондықтан жол іздеп жаршыға, бағыз деп бақсыға бармас бұрын әттен ойланғаныңыз жөн. Ардана Жарылқасы, Сұлтан Жорабай, Балнұр Берікбай, Көзқарас. Психологтардың айтуынша, сенім ең құдіретті сезімдердің бірі. Кейбір көріп келтауіптердің айтқаны айда келіп қалатыны да олардың алдына келген адамды сендіре білуінде жатса керек. Бүгінге осы, ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.